Елімізде журналистердің мәртебесі артады. Халықаралық тәжірибелерді ескере отырып, масс-медиа туралы жаңа заң жобасы әзірленіп, ашық талқылауға ұсынылды. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі ведомствоның алқа отырысында айтты. Қазір медиа заңнаманы қайта қарау жұмыстары жүріп жатыр. Балаларға қатысты кибербуллинг реттеуде заңнамалық түзетулер енгізілді. Биыл елдің шекаралас аудандарында отандық радио хабарлармен қамту күшейтілмек. Отандық телеарналарда тарихи фильмдер мен сериалдар өндірісіне баса көңіл бөлуісі жалғасады. Былтыр қазақ зиялыларының өмірі мен қызметі туралы 6 телехикая жарыққа шықты. Жалпы кез келген контент әлеуметтік сауалнама мен медиа және ғылыми зерттеулерге негізделуі тиіс, деді министр. 99-дан кейін заң жобасы қабылданбаған. Айта кетерлігі, біз 3 заң жобасын бірге жылжытып жатырмыз. Оның ішінде ақпаратқа қол жетімділікті жеңілдету бойынша да өте маңызды. Ол бұрынғыдай ұзақтығы 7 күн емес, 5 күнде, 3 күнде және нақты жауап беруді талап етеді. Журналистке нақты жауап бермеген әкімшілік қызметкерлерін жауапқа тарту мәселесі қарастырылып отыр.